Ассаламу алейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы және Самал Жантемір. Туризм индустриясын дамыту мәселесінде Қазақстан тымыды аумағында көш соңында тұр. Мысалы, жалпы ішкі өнімдегі туризмнің үлесі көрші Өзбекстанда 2,8, Қырғызстанда 3,9, Арменияда 4, ал Ресейде 4,8%-ке тең. Ал біздегі бұл көрсеткіш 1%-ке де жетпейді. 2023 жылы бұл көрсеткішті 8%-ке жеткізе аламыз ба? Бүгін мәжілісте отандық туризм дамытуға арналған үкімет сағаты өтті. Сала министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы Қазақстанның туристік әлеуетін арттырудың жолдарымен бөлісті. Министр хаузды құр шөппен сүртуге болмайды дейді. Өткен жылы елге сырттан келген туристердің саны 7,7 миллион болған. Елде мәдени танымдық экологиялық іскерлік туризмді дамытуға мүмкіндік көп. Алайда ақпараттың жеткіліксіздігі, жол азабы мен маман тапшылығы дамуға тұсау болып отыр. Қазір салаға 10 000 маман жетіспейді. Бұл салада дайындалып жатқан заң мен мемлекеттік бағдарлама қабылданған соң оң нәтиже береді деген сенім бар. Бір жылдың ішінде туризмге келу 22%-ке өсті. 4,2 миллион адамға, ал отандық 7%-ке артып отырғанын біз мақтанышпен айтамыз. Саяси тұрақты және дамыған 64 елдің азаматтары туристік және басқа мақсаттар үшін Қазақстанға визасыз келуге құқықты. 2018 жылдың соңына дейін Алматы мен Астана қалалары арқылы Қытай мен Үндістан азаматтары үшін 72 сағаттық визасыз транзит енгізілді. Нәтижесінде Қазақстаннан Қытайға транзит ағымы 60%-ке өсті, қалаға 17 мыңнан астам шетелдік келді. Елімізде адам ұрлау фактісі азайып келеді. Мысалы, былтыр адам ұрлау мен адам сату дерегі бойынша 250 қылмыс тіркелсе, биылғы 8 айда 7 адам сату қылмысы тіркелген. Бұл туралы бүгін Астанада өткен халықаралық симуляциялық тренингте айтылды. Адам ұрлау қылмысының географиясы өте ауқымды. Сондықтан әр мемлекеттің құқық қорғау органдары өзара қарым-қатынас орнатып, ортақ жұмыс істеуде. Бүгінгі тренинг соның бастамасы. Өз тәжірибелерімен бөлісуге АҚШ, Германия, Израиль, Ресей сынды 19 мемлекеттің 76 өкілі келіп отыр. Одан бөлек адам ұрлау қылмысы бойынша жаттығуға кәсіби актерлер қатыспақ. Айта кетейік, құқық қорғау органдарының академиясы өзге де осындай жаттығуларды өткізбек. Бұл кәдімгі қылмыс жасалып, жаңағы біз бір 22-23 актер шақырдық бұнда. Олар жаңағы осы қылмыстың жәбірленуші рөлдерін атқарады. Оларды кәдімгідей ұрлайды, кәдімгідей қызметке салады, кәдімгідей құлдыққа салғандай болады. Одан кейін органдардың біздің жаңа эксперттердің несімен, сценарийімен ол ілімісті қалай ашу керек, қалай оларды босату керек, одан кейін ол кісілерді қалай дұрыс өмірге қайтару мәселелерін қаралады. Өзге де тақырыптар. Мұнайға сұраныс 2023 жылға қарай күніне 104,5 миллион баррельді құрауы мүмкін. Бұл АПЕК-тің болжамы. Мамандардың пікірінше 2023 жылға қарай қара алтынға сұраныс 2017 жылмен салыстырғанда 7,300,000 баррельге артады екен. Оған мұнайды тұтынушы елдер экономикасындағы құрылымдық өзгерістер себеп болмақ. Ал қара алтынды экспорттаушы елдер ұйымы келер жылы оны өндіруді қайта шектеуі мүмкін. Бұл туралы Алжирде өткен АПЕК министрлерінің отырысында айтылды. Сарапшылардың пайымдауынша 2019 жылы қоймалардағы сақталған мұнайлар артылып, оның бағасына кері әсер етуі мүмкін. Осыған байланысты мұнайды экспорттаушы елдер ұйымы министрлері биыл қараша айында қара алтынның келер жылға ең тиімді бағамын анықтау үшін тағы бас қосатын болады. Ал Ливияның Триполи қаласындағы қарулы қақтығыстардан қаза тапқандардың саны артып, 115-ке жетті. Тағы 500-ден астам адам жарақат алды. Мерт болғандардың көбі бейбіт тұрғындар. Бұл туралы шаһардағы аурухана өкілдері мәлімдеді. Бұған дейін 66 адамның қаза тапқаны хабарланған. Еске сала кетейік, Триполи қаласындағы қақтығыс тамыздың 26-сынан бері жалғасып келеді. Орыс ұлттық келісім үкіметі құрылымдаған қорғаныс министрлігіне қарасты 7-ші жаяу бригада мен ішкі істер министрлігінің Суар Триполи деп аталатын жасақтары арасында жүріп жатыр. Қарулы топтар екі бөлек шаһарда жасақталған. Қақтығысқа осы жағдай себеп болуы мүмкін. Айта кетейік, Ливиядағы азаматтық соғыс 7 жылдан бері жалғасып келеді. Ал Тунистің солтүстік шығысында нөсер жауыннан кейін су тасқыны жүріп, 5 адам қаза тапты. Көптеген үйлер мен дүкендерді, өзге де ғимараттарды су басқан. Өзендер арнасынан асып, бірнеше көпір қираған. Тасқын бірқатар тас жолдарды шайып, бүлдіріп кетті. Қазір апат аймағында іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр.
Оған әскери бөлімшелерді жұмылдырылған. Ал жергілікті биліктің айтуынша аймақта мұндай күшті нөсер жауын 23 жылдан бер болмапты. Ауарайын болжаушылар болса, алдағы күндер тағы нөсер жауатын ескертуде. Біз қазір табиғат апатынан келген шығынды анықтап жатырмыз. Тұрғындар жауының тәулік бойы тоқтаусыз жауғанын түсінуі керек. Бұл тіпті 1986 мен 1995 жылғы апаттардан да асып кетті. Үндістанда нөсердің Куллу қаласын су басты. Табиғат апатынан 25 адам жапа шекті. Олар тасқын жүргенде үйлерінен шыға алмай апат аймағында қалып қойған. Су құрсауында қалған тұрғындарды құтқару үшін тікұшақтар жұмылдырылды. Қазір апат аймағында құтқару жұмыстары жүргізілуде. Айта кетейік, әдетте Үндістанда маусым айынан қыркүйектің аяғына шейін жаңбырлы мезгіл өтеді. Осы уақыт аралығында жыл сайын нөсер жауынан жүздеген адам опат болып, халық көп зардап шегеді. Табиғат апаты ел экономикасына да едәуір шығын келтіреді. Ел жаңалықтарына ойысайық. Павлодар қаласында 1300-ге жуық үйдің 700-ге жуығының жылу маусымына дайындығы әр түрлі. Бүгінгі таңда облыс орталығындағы 1314 көпқабатты нысанда техникалық дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мамандардың мәліметінше бүгінде 413 көпқабатты баспана дайындық құжаттарын алып үлгерген, десе де қарыз бар, немесе техникалық тұрғыдан дайын емес үйлер бар. Негізгі себеп пәтер иелері кооперативтерінің салғырттығы. Айта кетейік, Павлодар қаласына қарасты елді мекендердегі көмірмен жылытатын әлеуметтік нысандарда басты назарда. 5 автономды қазандықтан жылытылатын 5 мектеп бар. Бүгінде әлеуметтік нысандардың барлығына қатты отын тасымалданды. Также есть еще 62 дома. Жылу қабылдауға мүлдем дайын емес 62 үй бар. Дайындықтың жоқтығы пәтер иелері кооперативтерінің салғырттығынан туындаған. Облыс орталығындағы жеке тұрғын үй секторындағы жағдай да мәз емес. 3791 нысанның 347-сі ғана дайындық актілерін алған. Жамбыл облысында биыл 215 мың тоннадан астам қант қызылшасын жинап алу жоспарланған. Оның 150 мың тоннасы қант зауыттарына жөнелтіліп, 18 мың тонна құм шекер алу көзделген. Өңірде биыл ерте көктемде 8 мың гектар жерге тәтті түбір отырғызылды. Сондай ақ жоғарғы өнімділік алу үшін германиялық кивиси және франциялық тисерин бункер сынды қызылшаның 6 жаңа тұқымдар егілді. Дихандар олардың әр гектарынан 90-95 тонна балтамыр аламыз деп отыр. Бұл өнім облыс қажеттілігінің 60%-ын қамтамасыз етеді. 2019 жылы егістік алқаптарын ұлғайту көзделіп отыр. Келесі жылдары егіс көлемі қант қызылшаның 10 мың гектарға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Яғни бір орташа өнімділігі 30 тоннадан гектарынан құрайтын болса, жалпы 300 мың тоннаға дейін тәтті түбір жинауға мүмкіншілік болады. Яғни біздің мынау облыстағы халықтың жаңағы құм шекермен қамтуы 90%-ға дейін жетуі мүмкіншілігі бар. Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданындағы Жамбыл ауылында Қазақтың қаһарман ұлы Михаил Абдоловқа арналған музей ашылды. Бахадыр барлаушы Ұлы Отан соғысында ерен ерлігімен көзге түскен. 1944 жылдың 7 қарашасында ол бастаған топ Дунайды кесіп өтіп, жау тылына тұтқиылдан соққы береді. Сол түнде барлаушылар немістердің қару жарақ қоймасын жарып, жауға орасан шығын келтіреді. Михаил Абдоловтың жеке өз бірнеше дұшпанның көзін жойып, 4 фашисті қолға түсіреді. Орыс кезіндегі көзсіз ерлігі үшін оған Кеңес одағының батыры атағы берілген. Мұражайдағы жәдігерлер осы өнегелі өмір жолына сыр шертеді. Сондай ақ батырдың туғанына 100 жыл толуына орай жазушы Айтқали Нәріковтің барлаушы кітабы көпке таныстырылып, түрлі спорттық және мәдени шаралар ұйымдастырылды. Елдің атын ер шығарады демекші. Батыр атамыздың арқасында Құртақандай ауылымыздың да аты елге жайылып жатыр. Мынау бізге ұлы жеңісті жақындатқанда жауынгерлерге бас иіп оларға тағзым ету біздің парызымыз. Міне бүгінгі өтіп жатқан шара мынау сәуір айынан басталған осы соларға деген біздің ризашылығымыздың, соларға деген мақтанышымыздың куәсі болып есептеледі. Түскі жаңалықтарымыз осымен тәмам. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Жүздескенше, ағайын.